Қасиетті Рамазан айында Қызылжарда Ислам мәдениеті музейі ашылды. Бастақпа келбеті сақтала отыра күрделі қалыпқа келтіру жұмысы жүргізілген бұрынғы мешіттің тарихы тереңде жатыр. Нысанның іргетасы соны 19 ғасырда қаланған. Алғашқы кезеңде Құдайға құлшылық ету орны болған ғимарат уақыт өте солақай саясаттың салдарынан Киров атындағы зауыттың қоймасына айналады. Біз көптеген зерттеу жұмыстарын жүргіздік. Ол жұмыстар омбы архивінде, Тобольск архивтерінде, одан кейін Башқұртстанның Уфа архивінде және оның ең негізгі құжаты біз Санкт-Петербургтың Ресейдің тарихи архивінде табылды. Сол деректер негізінде біз айтамыз 166 жыл бұрын Петропавл қаласында осы биік жерінде мешіт салынған. Ислам мәдениеті музейінің ашылу салтанатына облыс әкімі Айдарбек Сапаров пен Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы қатысты. Рухани құндылықтарымыз дәріптелетін қасиетті орынның табалдырығын аттаған қонақтарға нысанның тарихы мен ішіндегі жәдігерлері таныстырылды. Ол кезеңде жергілікті қазақ көпестері, өзбек, бұхар елінің көпестері жиналып, мемлекет басшысына сол кезеңде Батыс Сібір генерал-губернаторына өзінің өтінішін жолдаған екен мешіт салу жөнінде. Сол өтінішінің негізінде Ресей министріне, ішкі істер министріне хат жолданып, сол кезеңдегі мешіттердің жобасы, типтік жобасына өзгерістер енгізе отырып, осындай өте әдемі мешіттің құрылысы 1856 жылы бекітіліп, 1857 жылы тұрғызылған. Музей өткеннен сыр шертеді. Кіреберісте ғимараттың қалыптасу тарихы жазылған түп нұсқа құжат тұр. Ал ішкі залда Құран, діни кітаптар мен өзге де құнды заттар көзге түседі. Бұлардың барлығы Қазақстанның аймақтары мен шетелдерден әкелінгенін қоса кету қажет. Алдағы уақытта жәдігерлердің қатары артады. Музей мен аймақ басшысымен бас мүфти танысып шықты. Содан кейін көпшілік алдында сөз алған Наурызбай Қажы Тағанұлы ілкімді іске жоғары бағасын берді. Әрқашан біз тарихымызды ұмытпауымыз керек. Біз ата-бабамызды ұмытпауымыз керек. Бұл да мінекей кезіндегі біздің бабалардың еңбегін жаңғырту. Дініміздің кезінде, Алтын Орда кезіндегі Берке ханның замандағы ислам дінінің бұл жерде өркен құрғандығының аяқтарының бірі осында біздің үлкен көне осындай Алланың үйі болған мешіт медреселеріміз сол тарихымыздан айғақ шертеді. Сондықтан Алла Тағала бұл бүгінгі жасалып жатқан шараны құтты берекелетсін. Қызылжар жұртшылығы өткеніміздің жаңғырғанына, қаланың қақ ортасында осындай сәулетті ғимараттың сән құрғанына разы. Ақ түйенің қарны жарылған бұл күні мәре-сәре күйдегі ағайын бір-бірін құттықтап жатты. Өзара тілдескен ел ағалары музейдің рухани тәрбие тұрғысындағы маңыздылығына тоқталды. Жаңа өзіміз ішінде кіріп шықтық. Анау 1800-1700 жылғы құжаттар бар екен. Сол кездің өзінде мысалға дінге былай көңіл қойып, адам тәрбиесінде, адамзаттардың арасында қарым-қатынас, біріне-бір деген көңіл деген соның барлығы мінекей мен дінде жазылып кеткен. Мемлекетіміздің басшысы атап көрсетіп отырғандай, біз жастарды жаңаша тәрбиелеуіміз керек. Жастарға мына ұлттық құндылықтарды құрметтеуге үйретуіміз керек. Сол ретте де бұл орынның маңызы өте зор. Айта кету қажет, көне мешіт мемлекет есебінен жаңғыртылды. Жаңғырту жұмысына 600 миллион теңгеге тарта қаржы жұмсалды. Бұл Асыл фарм серіктестігінің машина трактор паркі. Кривачокова ауылында орын тепкен агроқұрылым 2018 жылы іске қосылған. Серіктестікте 100-ден астам техника бар. Оның дені өнімділігі жоғары комбайндар, тегеурінді тракторлар, егістік кешендері мен тұқым сепкіштер. Мұнда жыл сайын көктемгі егіс қарсаңында жаңа техника сатып алынады. Инженер Самат Мұқатаевтың айтуынша техниканың көбі жаңа болғандықтан көктемгі дала жұмыстарына дайындықта көп уақыт алмайды. Все делалось зимой, у нас негізі көктемге дайындықты қыста бастадық. Техника тұратын жер жылы. Комбайн тракторлардың 70% жаңа. Егін себу науқаны толық дайынбыз деуге болады. Барлығын тексеріп қойдық. Ұсақ түйек жұмыстар ғана қалды.
Осы ұсақ дүниенің өзі кедергі болмасы үшін техника егін егілетін жерде жүргізіліп сыналды. Агроқұрылымның бағыты аралас. Өндірген өнімдерінің бірі майлы дақылдар Польша мен Беларусьтағы май өңдеу компанияларына жеткізіліп тұрады. Мұнда класс комбайндарын құп көреді. Күн жылынысымен аталған тегеурінді техниканың көмегімен 70 мың гектарға жоқ жерге егін егіледі. Ауыл шаруашылығы дақылдарына соның ішінде көкөністер де бар. Барлығы Шалақын ауданында биыл 246 мың гектар аумақ қарастырылған. Дақылдардың өнімділігін арттыру және топырақтың құнарлығын сақтау мақсатында 10,8 мың тонна көлемінде минералды тыңайтқыш сатып алынады. Сонымен қатар алқаптағы арамшөпке қарсы тазалау жұмысы жүргізіледі. Зерновобовых на площади 182 тысячи гектаров. Дәнді және дәнді бұршақты дақылдар 182 мың гектарға егіледі. Майлы дақылдар 52 мың гектар жерге себіледі. Жемшөп 86 мың, картоп 2,5 мың, ал көкөністер 200 гектарға егіледі. Осы мақсатта 23 мың тонна тұқым сатып алынып тексерілді. Аудан бойынша техниканың дайындығы 90%-ді құрайды. Агроқұрылымдар жанар жағармаймен толық көлемде қамтылды. Машина трактор паркі жыл сайын жаңартылып тұрады. Тағы 155 техника сатып алу жоспарланған. Егіс жұмыстарына мамыр айының орта тұсында кірісеміз. Өңірдегі агроқұрылымдардың кейбіреуі ылғал жабу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сәуір айының 3-ші 10 күндігінде күн жылынуы тиіс. Сонда түкпірде жатқан тұқым далаға шығарылады. Сол сәтте ол дәріленеді. Техникаға тағы бір тоқталып өтейік. Облыс бойынша егін науқанына 13 мыңнан астам трактор, 15 мыңға жуық тұқым сепкіш, 1,5 мыңға жуық заманауи егістік кешені қатыстырылады. Облыста бізде 219 жөндейтін мастерскойлар жасап жатыр. Бүгінгі күні ол жұмыстарын аяқтап жатыр. Осы жылға 2450 мың техника алынуға жоспарланып отыр. Өткен жылы 2400-ден астам техника 81,1 миллиард теңге алынды. Осы жылдың структурасы 4,5 миллион гектар құрамы болады. Соның ішінде 3,2 миллион гектар ол зерновобовый культура болады. Майлы дақылдары 470-ден астам мың гектар болады. 353 мың гектар ол жемшөп. Көлемі 34,1 мың гектары ол картоп, и 6,2 мың гектар ол көкөніс. Қиыншылықтар сондай жоқ, бәрі жанармайлар уақытына бәрі беріліп отыр. Осы жылда 73,6 мың тонна бөлінді, соның 50%-дан астам ауыл шаруашылықтар берілді. Айта кетсек, биыл өңірде әлеуметтік маңызды дақылдар қарақұмық, картоп пен көкөніс егілетін аумақтар кеңейтіліп отыр. Шаһар төрінде ауыл шаруашылық көрме өтіп жатыр. Аграрийлер назарына спорт сарайы маңында еліміздің түкпір-түкпірінен келген дилерлер трактор комбайндарды тізген. Мұндағы тегеурінді техника көктемгі және күзгі дала жұмыстарына арналған. Қостанайлық Агромаш холдинг KZ кәсіпорны аққайындық диқандар үшін көліктердің түр-түрін жеткізіпті. Компания ел нарығында 2003 жылдан бері жұмыс істейді. Осы уақыт аралығында акционерлік қоғамнан шыққан ауыл шаруашылығы машиналары өзін жақсы жағынан көрсеткен. В Агромаш холдинге самая обширная филиальная сеть. Дән сіңіретін өңірлердің барлығында Агромаш холдингтің филиалдары бар. Компаниядан шыққан техниканы сатып қана қоймаймыз. Өз тауарымызға 2 жыл көлемінде кепілдік береміз. Бір ауытқу орын алған жағдайда оны тегін қалыпқа келтіреміз. Біздің трактор комбайндардың тегеуріні жоғары, бағасы да қолжетімді. Агромаш холдингтан техника алған кәсіпкерлерге мемлекеттен 30% субсидия бөлінеді. Көрмеге облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағамбетов қатысты. Ол техника тізілген аумақты түгел аралап, дилерлермен тілдесті. Өнерде көктемге егіс жұмыстарына дайындық қарқынды жүріп жатыр. Шаруа қожалықтар нәтижелі өнім алу үшін үлкен жұмыс атқаруда. Агронер кәсіптік кешен бұл өнердегі экономикасының негізі. Бұл сала жалпы өңірлік өнімнің 1/4 алады. Облыстың ауыл шаруашылығы саласында 4 мыңға жуық тауар өндірушілер жұмыс атқаруда. Бүгінгі көрме жұмысына сәттілік тілеймін. Тегеурінді техникадан бөлек көрмеде тыңайтқыш түрлері мен арнайы жабдықтар да бар. Заманауи дүниелер
оқушылар сарайының бірінші қабатында тұр. Мұнда да дилерлер жұмысқа кірісіп кеткен. Аққайындық аграрийлерге мамандар өз тауарларын ұсынып, оның басымдықтарын айтып түсіндіруде. Казуглигумус деп аталатын агрономинералды тыңайтқыш Астаналық көмір химиясы және технологиясы институты серіктестігінен жеткізілген. Қажетті зат көмір қалдығынан жасалады. Оны көкөніс пен жеміс-жидек егін егу барысында қолдана беруге болады. Ең бастысы бұл органикалық өнім және былай айтқанда натуральный өнім, тыңайтқыш. Бұл тыңайтқышты пайдаланғанда бүкіл өсімдіктердің ең бірінші сапасы артырады, өнімділігі артырады, және ешқандай химия жоқ. Сапа жағынан мысалы бидайда көбінесе қазіргі экология жағдайға байланысты ауыр металдар, адамдарға элементтер жиналады ғой. Бұл тыңайтқыш оның бәрін шығарады және топыраққа да жақсы әсер етеді. Мұндай кең көлемдегі ауыл шаруашылық көрмесі Петропавлда 2-ші жыл қатарынан өткізіліп жатыр. Что предлагают на сегодняшний день? Бұл шара аграрийлер мен дилерлер үшін өте тиімді. Диқандар техника алу үшін әр өңірге барып әуре болмайды. Көліктердің қауқарын осы жерден бағамдап, ұнағанын өздеріне сатып ала алады. Сондай-ақ әріптестерімен көрмеде тәжірибе алмасуға да мүмкіндік бар. Мұндай шараны көктемгі дала жұмыстарының алдында өткізуді жөн санадық. Себебі аграрийлер үшін бұл маңызды кезең. Айта кету қажет, бұл көрмеге солтүстік Қазақстандық 300-ден астам аграрий қатысуда. Халықты еңбекпен қамту негізгі басымдықтың бірі. Өңірде бұл іспен жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы айналысады. Былтыр біраз шаруаның басы қайырылыпты. Мысалы, өткен жылы облыста 11 мыңнан астам адам тұрақты жұмысқа орналасқан. 5000 трудоустроены. Биыл 5000 адамды жұмыспен қамтып үлгердік. Қазір тұрғындар 6 айға дейінгі қысқа мерзімді оқытудан өтіп, мамандығы иесі атаналатын еске саламын. Оқыту жұмыс орнында, немесе арнайы орталықта жүзеге асырылады. Биыл 325 адам оқытудан өтті. Дені тракторшы, машинист, сатушы, кондитер, есепші сынды мамандықтарды меңгерді. Оқыту барысында шәкіртақы төленеді. Жол ақысына тұруға және медициналық тексеруден өтуге материалдық көмек те көрсетіледі. Баспасөз брифингінде Ринат Елжасов көші-қон туралы да баяндады. Былтыр өңірімізге 681 отбасы немесе 2556 адам қоныстаныпты. Жұмысқа қабілетті 974 тұрғынның 820-сы еңбекпен қамтылған. Эта работа будет продолжена и в этом году. Биыл азаматтарды көшіру жөніндегі шаралар жалғасын табады. Облысқа жұмыс күші басым өңірлерден 2260 адамды және 138 қандасты қоныстандыру жоспарланып отыр. Қазіргі таңда елді мекендердің тізімі бекітілді. Теріскейде таңдаған жандарға көшуге және тұрғын үйді жалға алуға субсидиялар төленетін болады. Бүгінгі күнге дейін өңірімізге 148 отбасы көшіп келіпті. Қоныстанғандардың арасында астаналықтардың үлесі басым. Сонымен қатар қандас мәртебесіндегі 25 жанұя қоныс аударған. Басым көпшілігі Ресейден келіпті. Үстіміздегі жылы жаңашылдық барында хабарлаймыз. Биыл облысқа көшуді қалайтын азаматтарға 4 миллион теңгеге дейінгі сомада сертификат беріледі. Қаржыға үй сатып алуға, тұрғызуға немесе алғашқы жарна ретінде бағыттап, ипотека рәсімдеуге болады. Прогресс тігін фабрикасында күнделікті қызу жұмыс. Цехта тігіншілер таңнан кешке дейін арнайы қызметтік киім тігеді. Бір орында бел жазбай отыратын серіктестік шеберлері жаңа жас кадрлармен толығып тұрады. Қазір Юлия Есимова қызметтік киімдердің қалталарын тігіп жатыр. Нәзік жанды цехқа өткен жылдың күзінде келген. Ол жұмысқа орналасар алдында жұмыс орнында оқыту бағдарламасы аясында осы фабрикада 4 айлық оқытудан өтіпті. Қолына сертификат алған соң қызметке тұрған. Просто пришла в центр. Жұмыспен қамту орталығына жұмыс деп бардым. Ондағы мамандар маған жұмыс орнында оқыту бағдарламасы жайлы айтты. Келісе кеттім. Өзім ешқашан тігін машинасына отырмағам. Осында келіп бәрін үйрендім. Жұмыс орны жасап жатқан жағдайға көңілім толады. Ұжым тату, жалақысы да жақсы. Негізі өзімнің мамандығым есепші. Жалпы жұмыс орнында оқыту бағдарламасы аясында өткен жылдың күзінде Юлия Есимова мен мұнда 6 адам тігіншіліктің қыр-сырын меңгерген. Приходят люди без опыта совершенно. Бізге тәжірибесі жоқ адамдар келеді. Жерлестеріміз таңғы 8-ден кешке 5-ке дейін осында жүріп, істің қыр-сырымен танысады. Қолы епті кейбір нәзік жандылар оқытудан 1 айда өтеді.
Бәрі өздеріне байланысты. Жұмыспен қамту орталығымен бірлесе 2 жыл ішінде 20 тігінші даярлап шығардық. Оның 11-і бізде жұмыс істеуге қалды. Еңбекке баулу кезеңде жұмыспен қамту орталығынан жерлестерімізге 69 мың теңге көлемінде стипендияда төленеді. Жұмыс орнында оқыту тың бағдарлама. Ол 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба аясында қолға алынған. Заключен договор. Қазіргі таңда тігін фабрикасынан бөлек шаштараз қызметін ұсынатын жеке кәсіпкерлікпен келісімге келдік. Онда 15 солтүстік қазақстандық оқытудан өтуде. Жұмыс берушілердің өтініштеріне сәйкес алдағы уақытта кәсіпорындар мен фабрикаларға аспаз, кондитер, дәнекерлеуші мамандығын меңгергісі келетін жандарды жібереміз. Сондай-ақ биыл көкөніс өсірушілерді даярлауды жоспарлап отырмыз. Жерлестерімізді оқытатын жұмыс берушілер бір оқпен екі қоян ататынын айта кету қажет. Біріншіден олар өздеріне кадр даярлайды. Екіншіден әрбір тәжірибе жинаушы үшін ай сайын 49 мың теңге көлемінде субсидия алады. Ашамаев жеке кәсіпкерлігі өз жұмысын 2016 жылы бастаған. Полиэтилен пакеттерін шығаратын цехтың тасы жыл өткен сайын өрге домалауда. Биыл кәсіпорын жаңа ғимаратқа көшіпті. Ескірген қондырғылар жаңасына ауыстырылды. Айлық қуаттылық та 25-тен 40 тоннаға дейін артты. Алдағы уақытта бұл көрсеткіш 100 тоннаға жетеді деп жоспарлануда. Өндіріс орнының дамуына даму қоры зор үлес қосуда. В 2016 году қондырғалу мақсатында 2016 жылы жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 27 миллион теңге кредит алдық. Даму қоры субсидия бөліп, пайыздық мөлшерлеме төмендеді. Осы мүмкіндікті биыл да пайдаландық. 143 миллион теңге көлемінде несие рәсімдедік. Пайыздық мөлшерлеме 21,75% құрады. Оның 6%-ын ғана біздің компания төледі. Қалғанын даму қоры субсидиялады. Қазіргі таңда өндіріс орнында 25 адам жұмыспен қамтылған. Орташа жалақы 180 мың теңге. Алдағы уақытта жеке кәсіпкерлік экологиялық таза пакет шығаруға ниетті. Ол үшін кәсіпорында тиістінің бәрі бар. Енді даму қорының жұмысына тоқталайық. Субсидия түрінде мемлекеттік қолдау түрлі секторға бағытталады. Пайыздық мөлшерлеменің төмендеуі істің қайда ашылып, орналасатынына байланысты. Кәсіпкерлерге қалада ашатын болса, оларға 8% болады. Ал егер райондарда немесе ауылда жерлерде болса, оларға 7% болып түседі пайыздық мөлшерлеме. Ал қалғанын қорымыз субсидиялайды. Кәсіпкерлерге гарантия береміз. Гарантия дегеніміз ол біз фондтың атынан кепіл ретінде болып табылады. Мысалға, егер кәсіпкерлерге өздерінің кепілдіктері жетпей жатса, біз өзіміздің кепілдігімізді бере аламыз. Өңірде қор 2010 жылдан жұмыс істейді. Осы уақыт аралығында 5578 солтүстік қазақстандыққа мемлекеттік қолдау көрсетілген. Ағымдағы жылы 44 жобаға субсидия бөлініпті. Жалпы биыл қор 8 миллиард теңге көлемінде субсидия рәсімдемекші. Шаһардың қақ ортасында бой көтерген мына нысан алыстан көз тартады. Бұл Петропавл қаласының қызмет көрсету саласы колледж үшін салынып жатқан жатақхана. 9 қабатты ғимарат 244 адамға шақталған. Оны жергілікті Пилон құрылыс компаниясы серіктестігі алдағы күзге дейін тапсырмақ. Деньги выделены с местного бюджета 890 миллионов. Құрылысқа жергілікті қазынадан 890 миллион теңге бөлінді. Бүгінге дейін қаржының 60%-ын игердік. Кеше ғана ішкі қабырғаларды әрлеу жұмысы аяқталды. Жылжымалы саты қойылды. Енді еденді құйып, бөлмелерді бөлуге кірісеміз. Мамандарымыз кестеге сәйкес еңбек етіп жатыр. Құрылыс аяқталғасын аумақ абаттандырылады. Оған өзге компания жауапты болады. Қазір құрылыс алаңында мамандар топ-топқа бөлініп жұмыс істеп жатыр. Мәселен, мына азаматтар қапталдағы есікке саты тұрғызуда. Жігіттердің бірі металды кесет, екіншісі дәнекерлейді. Электр құрылғымен металды өлшемге сәйкес кесіп жатқан Максим Малявин Петропавл жоғары құрылыс экономикалық колледжінің студенті. Болашақ құрылысшы биыл қолына диплом алмақ. Қазір жатақхананың құрылысына жауапты компанияда өндірістік тәжірибеден өтіп жүр екен. Практика это самое главное, потому что в теории по большей части. Біздің мамандықта тәжірибенің алар орны бөлек. Сол себепті өзім құрылыс алаңдарына құлшыныспен барамын. Тіпті соңғы жылдары жазғы демалыста үйге бармай, қалада жұмыс істеп жүрмін. Бұған дейін басқа да компанияларда тәжірибе толықтырдым. Диплом алған соң бірне жұмысқа орналасқым келеді. Жатақхананың өзіндік ерекшелігі болатынын да қоса кеткен жөн. Нысанды құрылыс компаниясы Петропавлда әлі қолданылмаған материалмен қаптамақшы.
Будет фасад из нового современного материала. Ғимараттың сыртын фибропанель атты жаңа материалмен қаптамақшымыз. Ол үш түсті болады. Нысан алыстан қарағанда көз сүйсіндірмек. Заманауи материалға қол жеткізу үшін арнайы зауытқа бардық. Келісім шарт жасалды. Қазір өндіріс орны біздің тапсырысты дайындап жатыр. Шамамен 2 аптадан соң қаптау жұмыстарын бастаймыз. Бүгінгі таңда жатақхананы 50 адам тұрғызып жатыр. Алдағы уақытта көрсеткіш ұлғаюы мүмкін. Құрылыс компаниясы нысанды қаптау жұмысына қосымша еңбек күшін тартпақшы. Облыс орталығында қоқыс шығару қызметі қымбаттады. Жаңа тариф мамыр айында күшіне енеді. Көпқабатты үйлерде тұратын жандар енді 480 теңге, ал жер үйдегі жерлестеріміз 510 теңге төлейді. Бұл жан басына шаққандағы баға. Бұған дейінгі төлем 220 теңгені құраған болатын. Сонда қызмет құны 2 есеге жоғарылап отыр. Қатты тұрмыстық қалдықты шығару бойынша тариф 2018 жылы бекітілді. Сол уақыттан бері көтерілген жоқ. Алайда жанар жағармайдың және техниканың оған қосалқы бөлшектердің қымбаттауына байланысты бүгінде қоқыс бойынша осындай жағдай қалыптасып отыр. Петропавл қаласында қоқыстың тарифін көтеру мәселесі өткен жылдан бері қолға алынды. Кеше қалалық мәслихат сессиясында жаңа тариф бекітілді. Петропавлда қоқыс шығарумен 4 компания айналысады. 4-інің де жағдайлары мәз емес дейді. Бір Коммунсевер серіктестігінің өзінде полигонға қарайтын кәсіпорын мен автобөлшектер сататын дүкен алдында 10 миллион теңгеге жуық қарызы бар. Абонентов у нас 60 тысяч населения. Біз 60 мың тұрғынға қызмет көрсетеміз. Автопарк тозып тұр. Ескі тариф жаңа көлік алуға мүмкіндік бермеді. Қолда бармен күнелтіп жүрміз. 8 сағаттық жұмыс уақытының жартысы техниканы жөндеумен өтеді. Жаңа тарифпен де су жаңа машина ала алмаймыз. Бірақ 7 көлікке тағы біреуін қосамыз. Айта кету қажет, жұмыстар кезең-кезеңмен жүргізіледі. Техниканы реттеп, қарыздан құтылып, қаланы тап-тұйнақтай етіп тазалау үшін бірнеше ай керек. Қызмет көрсететін компания алдында тұрғындардың да қарызы бар. Петропавлдықтар кәсіпорындарға 23 миллион теңге берешек. Бұл Амангелді 160 мекен жайындағы көрініс. Көріп тұрғандарыңыздай қоқыс жәшіктері лық толы. Тұрғындардың айтуынша жауапты компания қызметкерлері соңғы рет қалдықтарды кеше тиеп кеткен, ал бүгін техника байқалмапты. Қызмет құнының жаңа бағасын естіген бұқара пікірі екіге бөлінді. Бірі қызмет сапасы жақсарса, өзгеріс оң десе, енді бірі жаңа тарифті қымбатсынуда. Бешеные деньги для пенсионеров. Вроде бы и не против, если бы вывозилось все. Өзгеріске қарсы емеспін, бірақ қоқыс уақытылы шығарылып тұру керек. Сондай-ақ жәшіктер маңында жатқан жиһаздар мен қатты заттарда шығарылса жақсы болар еді. Зарплата кісілерде азғантай, бағалар көтеріліп жатыр. Осыдан бірнеше жыл бұрын Соколов ауылының маңындағы 2 гектар аумақтағы ағаштарды өрт шарпыған болатын. Соның орнына жаңадан қайын көшеттері егілуде. Әуелі трактормен жер жыртылады. Жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші, бүгінгі шараға 20 адам белсене қатысуда. Өздеріңіз көріп тұрғандай, қазір Соколов ауылы маңайындағы орманға көшет егілуде. Олардың аралықтары 30-50 сантиметр болу қажет. Әйтпегенде өсе келе бір-бірлеріне кедергі болуы мүмкін. Бұл шараға Қозыбаев университетінің түлектері де атсалысып жатыр. 4-ші курс студенті Камила Карымова болашақ орманшы. Бойжеткен Соколов орман шаруашылығында өндірістік тәжірибеден өтуде. Конечно, прохладно немножко. Күннің суығына қарамастан көшет егуге келдік. Бұған дейін Қызылжар орман шаруашылығында өндірістік тәжірибеден өткен болатымын. Онда да ағаш отырғыздық. Таңдаған мамандығым өзіме ұнайды. Жоғары оқу орнын бітіргеннен кейін осы мамандық бойынша жұмыс істегім келеді. Жер жыртылды, көшеттер де егілді. Бір жолақта 50-60 қарағай, жалпы 6 мыңға жуық түп отырғызылды. Соколов орман шаруашылығы қызметкерлерінің биылғы жоспары 400 гектарға ағаш отырғызу. Жалпы қарағай көшеттерін біз өзіміздің тұқымбақта өсіреміз. Мекеме бойынша 2 тұқымбақ бар. Әр қайсының аумағы 4 гектарға жуық. Оларда қайың және қарағай тұқымдас ағаштар өсіреміз. Олардың технологиясы жаңа тұқым егіледі және 2 жыл ішінде суарылып керекті стандартный көлеміне дейін өсіреміз. Содан кейін ол өскен көшеттерді осындай орманның арасына келіп отырғызамыз. Ағаш отырғызу маусымы негізі көктемгі уақытта, қазіргі уақытта және күзгі уақытта отырғызылады. Өйткені қазіргі уақытта ағаштар әлі бүршік атқан жоқ, оянған жоқ. Сол бүршік атқанға дейін ондан отырғызып үлгеру керекпіз.
Ал күзгі уақытта олар ұйқыға кетеді, сол кезде тоже отырғызу керек. Табиғатты қорғау, аялау әрбір азаматтың міндеті. Сол себепті мамандар тұрғындардың демалыс уақытында орманды ластамауын сұрайды. Облысымызда 2025 жылға дейін 20 мың гектарға 100 миллион ағаш отырғызылмақ. Олардың дені қайың. Ал 2 жылдың ішінде 11 миллионға жуық көшет егіліпті. Сосна живет 120 лет. Отырғызылып жатқан қайындар 120 жылға дейін жайқалып тұрады. Жалпы 2021 жылы 850 гектар ағаш егілсе, алдағы уақытта одан 8 есеге көп отырғызу жоспарланып отыр. Биыл 4100 гектарға 21 миллион ағаш егіледі. Былтыр жергілікті бюджеттен шаруашылықтарға техника алуға 214 миллион теңге бөлінген болатын. Бүгінгі таңда облысымызда 12 орман шаруашылығында 400-ге жуық адам жұмыс істейді.